Қыс қаһарына мінбе. Алдағы күндері еліміздің бірнеше өңірінде күн күрт суып аяз болады. Сынап бағамы -33 градусқа дейін төмендейді деп болжайды синоптиктер. Апта бойы елдің батыс және солтүстік аймақтарында циклон мен атмосфералық фронтальды бөлімдердің әсерінен жаңбыр мен қар жауады. Әсіресе 6 желтоқсанда елдің солтүстігінде аяз басталады. Онда қалың қар жауып, көктайғақ боран соғады деп күтілуде. Тек оңтүстік пен оңтүстік шығыста жауын шашын жоқ. Ал 7 желтоқсанда түнде батыс пен орталық және шығыста күн райы -10-18 градусқа дейін төмендемек. Саршынақ аяз әсіресе республикамыздың солтүстік, батыс және солтүстігін қыспаққа алмақ. Онда сынап бағаны -25-33 градусқа дейін түседі деп болжап бар. Ал оңтүстікте 5-13 градустық аяз күтілуде. Тұман түсіп, жел күшеюі де мүмкін.